Быйыл орман мекемелерінің материалдық техникалық базасын жаңартуға облыстық бюджеттен 904 миллион теңге бөлінген. Қаржыға 24 трактор, 2 автобус және өзге де қажетті жабдықтар алынып, дүйсенбіде аудандарға жіберілді. Трактор автобустарға қоса 25 ағаш отырғызу машинасы, 15 соқа, 16 қопсытқыш, 7 тісті және 10 дискілі тырма сатып алынды. Жаңа техника мен жабдыққа ие болғандар Ақтөбе, Қарабұтақ, Мәртөк, Темір, Ойыл, Қобда, Үлкен Борсық, Орқаш орман және жануарлар дүниесін қорғау мекемелері. Бұл техникалардың аймақта жасыл желекпен құлпыртуға көмегі мол болары сөзсіз. Айтып өтелік, өңірде 5 жыл ішінде 60 миллион түп ағаш отырғызу жоспарда. 1 шілдеден бастап елімізде орманшылардың жалақысы өскен болатын. Жиында орман шаруашылығында қызмет еткен ардагерлер тракторшылардың да жалақысы өссе деген өтінішін жеткізді. Быйыл қаладағы 100 аулаға орташа жөндеу жұмыстарын жүргізу жоспарланған. Қазіргі уақытта 40 тұрғын үй ауласында абаттандыру жұмысы жүзеге асып жатыр. Оның ішінде Құрмыш, Шанхай, Тұрғындар қалашығы, Есет Батыр, Тургенев көшелеріндегі аулаларды жөндеу қарастырылған. Жыл соңына дейін тағы 45 аула жөндеуден өтеді. Әзірге конкурс өткізіліп, мердігер анықталуда. Шахардың қай бөлігіне көз салсаңыз да ыстықта қоқыстан көз ашпай отыр. Эпидемиологтар қатты тұрмыстық қалдықтың уақытылы тазартылмауы қоршаған ортаға зиян, тұрғындардың түрлі аллергиялық ауруын асқындыратынын айтады. Мәселен, жарты жылда ауадан 900-дей сынама алынып, 3,4% талапқа сай болмай шықты. Соңғы жылда аурушаңдық көрсеткіші артқан. Айнала қоқысқа көміліп жатса да мамандар қоқыс шығаратын компанияларға қатысты бүгінге дейін бірде-бір арыз түскен жоқ деп таң қалдырды. Үй маңдарының тазалығы ғана тексеріс жасау үшін жазбаша шағым болуын талап етеді. Сондай-ақ кәсіпкерлік субъектілері санитариялық қағидаға сәйкес жан-жағын көгалдандыруға міндетті. Аймаққа 2,8 миллион тонна мал азығы қажет. Мал азығы 1,5 жылға дайындалады. Жұмыс қыркүйектің басында аяқталуы тиіс. Мемлекет тарапынан жеңілдетілген бағада дизель отыны берілді. 6,000 тонна отынның 1 литрін шаруашылықтар 265 теңгеден алып жатыр. Азық дайындау жұмыстары бойынша Қарғалы, Мәртөк аудандары көш басында. Қарғалыда шөп шабу жұмыстары 70%-ға, Мәртөкте 63%-ға орындалып тұр. Шөп үшігін қос аудан аптап ыстықтың зардабын тарта қойған жоқ. Ауа райы алға, Байғанин аудандарына әсер етті. Оларға көрші аудандар көмек көрсетті. Биылғы мал азығы былтырғыдан 11,7%-ға көп болмақ. Жасыл ел еңбек маусымының жабылу рәсімі өтті. Биыл бұл бағдарламаға Ақтөбе өңірінен 2000-ға жуық жас тартылған. Бірнеше жасаққа бөлініп, ала жаздай тыным таппады. Ағаш егіп, қоқыс жинады. 16-дан 35 жасқа дейінгілер еңбекке тартылды. Яғни мектеп оқушыларынан бастап студенттер, жұмыссыз жастар да бар. Екі қолға бір күрек іздеген жас буынның көгалдандырудан бөлек құрылысқа, мәдениетке және әлеуметтік істерге де белсене араласқаны белгілі. Жасыл елдің ұйымдастыруымен таза жағалау ардагерлерді ардақтайық. Бұлақ көрсен көзін аш акциялары тұрақты түрде өтті. Алдағы маусымда Маржанбұлақ ауылындағы Алау бұлағының маңын тазалау жұмыстары жоспарланған. Биыл 1400-дей жас еңбек маусымын аяқтады. Келер маусымға тағы 600 адам қатысады деп күтілуде. Жалпы 2023 жылғы маусымның қорытындысы қараша айында өтеді. Еңбек отрядының 100 озаты облыс әкімінің атынан Елордаға жолдама алады. Қала бойынша 659 жеделсаты тұрғындарға қызмет етеді. Оның 200-ден астамын ауыстыру қажет. Биыл 93-і жаңартылады. 93 жеделсатын ауыстыру үшін жергілікті қазынадан 751 миллион теңге қаражат бөлінді. Бір лифтінің құны 8 миллион теңге. Облыс таэквондошылары әлем чемпионатынан абыроймен оралды. 27-30 шілде аралығында Қырғызстан астанасы Бішкекте өткен байрақты бәсекеге өңірден 50 спортшы қатысты. Әлемнің әр түкпірінен келген таэквондошыларды артқа тастап, алтын, күміс және қола жүлделерді тағып келді. Индира Аманбай жеңімпаз төсбелгісінен бөлек таэквондо шебері белбеуін алды. Бұл оның осымен екінші белбеуі. Жалпы Қазақстан құрамасы командалық есепте екінші орынға ие болды. Осы жарыста мен тағы да екі бірінші орын алдым. Біріншісінен ол спаррингтен, өзімнің контакттан, ал екіншісі ол командныйдан. Осы жарыстан мен екі бірінші орын алғаным өзім қуаныштым, және осы поезды. Бұл менің екінші поездым. Алдыңғы жылы 2022-де тоже Қырғызстаннан бірінші орын алып поезд алғанмын. Менің соперниктерім Россиядан, Қырғызстаннан және өзімнің Қазақстаннан шыққан. Менің алдағы мақсатым ол тағы да бірінші орын алып, и массиспортын алып алу өзіме.
Темір жол тарланы Тыныштықбай Әуесбаевтың құрметіне ескерткіш тақта қойылды. Мемориалды тақта өзі жұмыс істеген мекеменің қабырғасына ілінді. Тыныштықбай Омарұлы темір жолда өзіндік із қалдырып, талай бекеттің ашылуына себепкер болды. Еңбек жолы Қызылорда қаласында басталды. Нөмірі 355-ші құрылыс монтаж пойызына әуелі мастер болып қабылданды. Көп ұзамай учаске өндірістік техникалық бөлім бастығы бас инженер лауазымдарын абыроймен атқарды. Елдің ермегіне айналған электронды шылымға тыйым салынбақ. Нақтырақ айтса, Қазақстанда вейптердің сатылымына шектеу қойылады. Өйткені көк түтінге уланып жүргендердің басым бөлігі балалар. Денсаулыққа келер зияны сан мәрте айтылғанмен вейп тартуға құмарлардың саны азаймай тұр. Сондықтан саудасы шектелсе, келер залалы да азаяр деп отыр мамандар. 2020 жылдан бері елде вейпті тұтыну 300 есеге артқан. Сомдық сандар. 3 жыл бұрын елге 21 мың данасы әкелінсе, биыл 6 миллионнан астам вейп жеткізілген. Сәйкесінше оны тұтынатындардың қатары көбейген. Ақ халаттылар вейптердің құрамы толық зерттелмегенін айтады. Алайда миы енді дамып келе жатқан жеткіншектер үшін кері әсері мол екені анық. Есте сақтау қабілеті нашарлап, жүйке ауруларына әкеп соқтыруы мүмкін. Бүгінде осы өнімнің отаны саналатын Сан-Францисконың өзі бұдан бас тартқан. Зиянын түсінген тағы 20 ел вейп саудасын шектеді. Көпшілік Қазақстанда тезірек осы елдердің қатарына енсе дейді. Жыл соңына дейін өңірдегі 98 ауылды интернетпен қамту жоспарда. Бұл 17700 тұрғынның байланысын жақсартады. Облыстағы 315 ауылдың әзірге 217-сі интернетпен қамтылған. Жыл соңына дейін қалған 98 ауылды интернетпен қамту жоспарда. Бұл 17700 тұрғынның байланысын жақсартады. Өйткені жұмыссыздықпен қатар интернеттің болмауы да ауыл халқының азаюына себеп. Кейінгі 3 жылда ауылдардан 17500 адам көшіп кеткен. Бұл мәселені шешуге ықпал ететін серіктестіктердің бірі Қазақтелеком. 2020-2022 жылдар аралығында бұл серіктес 1 миллиард 300 миллионнан астам қаржы жұмсап, 20 елді мекенді телекоммуникация желілеріне қосты. Бұл тек халыққа емес, 67 мемлекеттік мекемеге де пайдасын тигізді. Ал биыл серіктестік салған қаржы 600 миллион теңгеден асады. Әзірге 180-нен аса көпқабатты үйге желі жүргізілді, 25 мың пәтер қамтылды. Мал бағамын, егін саламын деп жар салып, оны кәдеге асыра алмағандар жерді кері қайтаруға міндетті. Биыл мамандар тексеру кезінде 53 жер телімін анықтады. Оның 4-теуін кері қайтарды. Бұл бағыттағы жұмыстар әрі қарай жалғаса бермек. Себебі қала маңында жер сұрап, жайылымға жарымай отырған тұрғын алаптары бар. Облыста жұмыспен қамту шаралары белсенді жүргізіліп келеді. Әсіресе ұрпақтар келісім шарты, жастар тәжірибесі жобаларының нәтижесі зор. Дипломын ұшақтаған жастар табалдырық тоздырмай, бірден еңбекке араласа алады. Кәсіпкерлікті дамыту ұлттық жобасы аясында биыл 6 айда 7571 адам еңбекпен қамтылды. Оның жартысынан астамы тұрақты қызметке орналасқан. Түркістан түрк әлемінің туристік астанасы болуды көздейді. Бұл кезең-кезеңімен атқарылатын жұмыс. Алдымен ішкі туризмге көңіл бөлініп, өзге облыстардың туристік фирмаларымен серіктестік орнату қажет. Осы мақсатта Ақтөбеге Open Түркістан туристік ақпараттық орталығының қызметкері келіп, келіссөз жүргізді. Үзілген Ақтөбе-Түркістан бағытындағы әуе рейстерін жандандыру мәселесі талқыланды. Сонымен қатар, Визит Ақтөбе туристік орталығымен меморандумға қол қойылды. Біз меморандум ең басты қызметім ең басты жұмысы ол ақпараттық байланыс және ақпараттық турлар бір-бірін шақыру және бизнес өкілдерін бір-бірін бас қосу осы болады. Өйткені туризм дамытатын ол бизнес қой, ол туроператор, турагенттер, отельдер, ресторандар деген сияқты. Мен ойымша сіздің осы бірнеше мықты-мықты этно ресторандар бар, ол бізге өте қызық. Сосын біз жақтағы бір-екі жақсы-жақсы отельдер бар, сіздерге отельден сол сияқты тәжірибе алмасу аясында сонда екі облыс арасында басып бір көпір салып жатырмыз. Облыстық тарихи-өлкетану музейінде тарихи-этнографиялық көрме ашылды. Ерекшелігі сол, құнды жәдігерлерді музейге жергілікті қолөнер иелері мен шетелдік қонақтар сыйға тартқан. Көрмеге қойылған экспонаттардың қатарында тарихы әріден басталатын қазақ халқының ыдыс-аяқтары, қамыс, шеден тоқылған себет бар. Этнографиялық экспедициялар барысында жиналған жәдігерлер көпшілік назарына ұсынылды. Мұнда көшпенділер өмірінен сыр шертетін түрлі бұйым бар. Ақтөбе ойыншылары өз алаңында өткен қарымта кездесуде грузиялық торпедо командасына есе жіберді. Есеп 1-2. Дегенмен екі ойынның нәтижесі бойынша екі ұпай озып келесі кезеңге жолдама алды. 13-сектор жанкүйерлері бұл жолғы ойынды тамашалауға ерекше екпінмен келді.